Бүгін Huawei ICT Competition 2024-2025 байқауының жеңімпаздары анықталды. Оған Қазақстанның жетекші университеттерінің 6000 студенті қатысып, аймақтық финалда ел намысын жоғары деңгейде қорғады. Жарыс таяу шығыс пен Орталық Азияның 13 елінен 37 команданың басын қосты. Дүниежүзіндегі дарынды студенттерді қолдауға бағытталған Huawei ICT Competition байқауы жыл сайын Huawei компаниясының ұйымдастыруымен өтеді. Биылғы ұлттық іріктеу нәтижесінде Қазақ ұлттық университеті, КБТУ, Есенов секілді бірнеше отандық жетекші университеттердің 9 студенті финалға шықты. Жарыс барысында олар жаңашыл көзқарасымен ерекше көзге түсті. Финалистер 15-19 желтоқсан аралығында Сауд Арабияның Эр-Рияд қаласында өтетін марапаттау рәсіміне шақырту алды. До национального этапа у нас как раз проводилось два этапа тестирования. Первый этап это был онлайн-тестирование. После онлайн, когда, соответственно, кандидат набрал определенное количество очков, он перешел в офлайн-этап. Там тоже проводилось тестирование, но уже под усиленным контролем, естественно, все собирались в одно место. Мұндай байқау білім саласына соңғы IT-технологияларды сапалы әрі ұтымды енгізу үшін маңызды. 2022 жылы ғылым және жоғары білім министрлігі Huawei компаниясымен өзара меморандумға қол қойды. Ал биыл ол қайта жаңартылды. Содан бері университет базасында ИКТ академиялары ашыла бастады. Қазір олардың саны 40-қа жетті. Олар Huawei ұсынатын оқыту базасында студенттерді сертификаттауға мүмкіндік береді. В этом году мы совместно с ректорами поехали в центральный офис Шэньчжэнь. Huawei нам презентовал и показал свои новейшие технологии, которые внедряются в образовательный процесс. И договорились, что со следующего года мы будем пилотировать уже такие технологии, как Smart Class, Smart Campus для научных исследований и для наших исследователей. Былтыр Huawei ICT Competition байқауы 80-нен астам елді, 2000 колледж бен университетті, 170 мыңнан астам студентті қамтыды. Мұндай жарыстарға қатысу қазақстандық студенттердің технология саласындағы жоғары әлеуетін, жастар арасында цифрлық дағдылар мен инновациялық ойлауды дамытудың маңыздылығын көрсетеді. Аружан Серік, Ерлан Сарманов, Атамекен Бизнес.